облыстық мемлекеттік кірістер департаментінің тауарларды қадағалау тәртібін жүзеге асыру үшін белден бастап елімізде тауарларға ілеспе шот фактураларды енгізу бойынша пилоттық жобаны іске қосты Бүгін сегодняшний акциз бүгінгі күні тауарлар мен қазақстан республикасының аумағынан тауарлардың импорты экспорты бойынша пилоттық жоба сәтті жүзеге асырылуда бірінші қазанға дейін аяқталуы осыған байланысты президент бизнесін адалыстеп отырған кәсіпкерлердің мүддесін қорғауды және олардың жұмысына жөнсіз араласуға жол бермеуді тапсырды Қасын. салық төлеушілердің арасында кішігірім дүңгіршіктері бар азаматтарға тауарларға ілеспе шот фактураларды беру талабы қойылмайды олардан алкоголь мен темекі өнімдерін растайтын жүк жаты сұралады жеңілдіктермен таңбаланған тауарлар тізімі үшін 2022 жылдың бірінші маусымына дейін уақыт беріледі мұның бәрі цифрлық қазақстан мемлекеттік бағдарламасы аясында жүзеге асырылып жатыр жансұлу Құл иван однорок павел соловьев әнуар нығметжан көкше ақпарат